Президенттік олимпиаданың аудандық кезеңінің үшінші блогына назар аударайық. Сонымен, үшінші блоктың тапсырмаларын орындау барысында есептеусіз немесе қысқаша түсініктемесі жауаптар есептелмейтінін ескеріңіздер. Яғни біз әрбір жауабымызды дәлелдеп кетуіміз қажет. Күнделікті өмірде біз етіндерді жиі кездестіреміз. Себебі олардың көбі сулы етіндер болып табылады. Мысалы, мұнға суық тигенде қолданылатын тұз етіндісі, тамақ пісіру кезінде қолданылатын ас содасының етіндісі және тұрмыстық химия етіндері барлығының құрамында еріткіш ретінде С қолданылады. Дегенмен химияда олеум күкірт ангидридінің күкірт қышқылындағы етіндісі секілді әртүрлі сусыз етіндерді де кездестіруге болады. Енді мында С емес су қолданылады деген шығар қате кеткен. Яғни ал олеум дегеніміз олиумда еріткішілік қызметін күкірт қышқылы атқарады, ал еріген зат қызметін SO3, яғни күкірт 6 оксиді атқарады екен. Бірінші сұрақ, 50% етіндісін дайындау үшін күкірт қышқылының 40% сулы етіндісінің қандай массасын сол қышқылдың 80 грамм 60% етіндісімен араластыру қажет дейді. Енді бұны крест әдісімен шығарса да болады, немесе математикалық жолмен шығарса да болады. Енді сіздер президенттік олимпиадаға қатысатындықтан математикалық сауаттылықтарыңыз да жоғары деңгейде деген ойдамын. Сондықтан да 8-ші сыныпта массалық үлесінің формуласын қолдану арқылы бұл есепті шығаратын боламыз. Сонымен бізде бірінші 80 грамм 60% етіндегі күкірт қышқылының массасын тауып алайық. Масса H2SO4-ті табу үшін ол үшін біз не істейміз? 80 грамды көбейтеміз 0,6-ға. Яғни біздің жағдайымызда 60%-ды пайыздан құтылу үшін 100-ге бөліп алдық. Сонда 80 көбейту 0,6, сонда 48 грамм. 48 грамм. Ал енді масса етінді, біздің жағдайымызда етінді, біз 40% етіндінің массасын білмейміз ғой. Бұл 40% деп мында жазып қойсаң түсінікті болу үшін. 40% етінің массасын білмейміз. Сондықтан біз оны А грамм деп ала салайық. Осы етіндідегі күкірт қышқылының массасы қанша болады сонда? Аны көбейтем нешеге? 0,4-ке, яғни 40% ойша 100-ге бөліп алдым. Пайыздан құтылу үшін сонда 0,4 А болады. Енді массалық үлестің формуласы қандай? Кез келген еріген заттың массасын табу үшін масса еріген затты бөлуіміз керек. Неге? Масса етіндіге көбейтуіміз керек 100-ге. Біздің жағдайымызда қанша пайызды етінді алу керек? 50% етінді алу керек. Ал енді ол үшін бізде күкірт қышқылының етіндісі қайдан құралады? Яғни мұнда о баста 80 грамм етіндіде 48 грамм күкірт болды, және А грамм етіндіде 0,4 А грамм күкірт қышқылы болды. Осы екеуін қосамыз. Ал етіндінің массасы ол 80 грамм мен А-ның қосындысына тең. Сонда 80 қосу не болады? А болады. Тең неше болады? Көбейту 100. Енді 100 мың жаққа барып бөлінеді. Сонда 0,5 тең. Сіздерге түсінік болу үшін толық жазайын. 48 қосу 0,4 А қосу 80, қосу не болады? А болады. Енді мынау теңдіктің сол жағына барып көбейтіледі. Сонда 0,5 көбейту 80, қосу А тең 48, қосу 0,4 А болады. Жақшаны ашсақ 40, қосу 0,5 А тең 48, қосу 0,4 А. Бірдейлерді, яғни белгісіз айнымаларды сол жаққа, ал сандарды оң жаққа жинаймыз. 40 мың жаққа азайту көп өтіледі, ал 0,4 мыңда азайту. Сонда 0,1 А тең не болады? 0,8 болады. А-ны тапсаңдар 8 0,1-ге өлсек 80 грамм. Сәйкесінше бізде белгісіз заттың массасы 80 грамды құрайды екен. Сіздерге бірінші сұрақ түсінікті болды деген ойдамын. Екінші сұрақ. Келесі жағдайларда олеум мен күкірт қышқылының сулы етіндісі араластырғанда қандай етіндер түзілетінін анықтаңыздар дейді. Енді естеріңізге салып кетейін, олеум дегеніміз не? Олеум дегеніміз бізде еріген зат ретінде SO3 болады, ал еріткіш ретінде H2SO4 болады. H2SO4 болады. H2SO4. Енді бізде судың малярлық мөлшері SO3-тің малярлық мөлшерінен аз болғанда дейді. Бірінші А варианты. Енді SO3 бұл сумен әрекеттескенде нәтижесінде H2SO4 түзіледі. Яғни егер де судың зат мөлшері аз болса, екеуі де бірдің бірге қатынасында әрекеттесетіндіктен SO3 сумен әрекеттесіп, сумен толық әрекеттесіп не қылады? H2SO4-ке айналады. Яғни етінде ешқандай су қалмайды. Яғни толығымен H2SO4 түзіледі, және артық қалып қойған SO3 болғандықтан нәтижесінде бірінші жағдайда не түзіледі екен? Олеум етіндісі түзіледі. Олеум етіндісі түзіледі. Олеум етін, немесе басқаша айтқанда олеум түзіледі деп жазайық. Олеум түзіледі, өйткені олеум бізде етінді.
Ölüm сүйлейді. Яғни бізде өйткен себебі SOH артық мөлшерде алынғандықтан ерітіндіде су толығымен реакцияға түсіп H2S4-ке айналып кетеді деп айтамыз. Ал B нұсқасында енді бізде керісінше су артық мөлшерде алынғандықтан реакцияға SOH-ымыз реакцияға түсіп толығымен күкірт қышқылына айналады. Яғни ерітіндіде ешқандай SOH қалмайды. Артық қалып қойған су бізде еріткіш қызметін атқаратындықтан екінші жағдайда H2S4 ерітіндісі түзіледі. Күкірт қышқылы ерітіндісі түзіледі. Ерітіндісі түзіледі. Осылайша бірінші жағдайда олиум түзіледі, екінші жағдайда күкірт қышқылының ерітіндісі түзіледі екен. Сіздерге екінші сұрақтың талдауы да түсінікті деген ойдамын. Үшінші, егер сіз ашық ауада олиум құйылған стаканды ұзаққа қалдырсаңыз, не болады дейді. Енді бізде олиум бірінші жағдайда әрине SOH ауадағы немен әрекеттеседі? Сумен әрекеттеседі. Жалпы органикалық химияны өтсеңіздер, жақсы білесіздер, концентрлі күкірт қышқылы немесе күкірт қышқылының концентрациясы артқан сайын ол су сіңіргіш агент қызметін атқарады, яғни ауадағы су буларын өзіне сіңіреді. Сондықтан да SOH пен су әрекеттесіп неге айналады? H2S4-ке айналады. Бұл экзотермиялық реакция болғандықтан бірінші жағдайда ерітінді не істейді? Ерітінді температурасы артады. Яғни ерітінді температурасы артады. Енді сіздер толық жазуларыңыз керек әрине, өйткені мен сіздерге енді уақыт алмай барлығын жазып жатпас үшін қысқа-қысқа тезистермен жазып кетіп отырмын. Екінші жағдайда енді ауадағы су суды сіңіргендіктен екінші жағдайда әрине бізде ерітіндінің массасы не істейді? Ерітінді массасы артады. Екіншіден екінші ерітіндінің массасы артады. Үшінші жағдайда не болады? Енді бізде егер де ауадағы су буын көп сіңіретін болса, ал олиумның үлесі аз болатын болса, яғни екінші сұрақтағыдай SOH толығымен неге айналып кетеді? H2S4-ке айналады да, ал артық қалған артық сіңірілген су булары еріткіш қызметін атқарып, не түзіледі тағы да? Үшінші жағдайда H2S4 ерітіндісі түзіледі. Яғни сіздер толық жазып кетулеріңіз керек. Егер ауада су буы мөлшері көп болып, ол толығымен SOH пен әрекетсіз күкірт қышқылына айналса және тағы да артық мөлшерде су сіңірілсе, ол кезде күкірт қышқылының ерітіндісі түзілуі мүмкін деп жазуларыңыз керек. Бұл жағдайда біз барлық болуы мүмкін нұсқаларды жазып өттік. Келесі бізде төртінші сұрақ. Құрамында күкірт қышқылының массалық үлесі 90% болатын олиум алу үшін дейді 90%-лық күкірт қышқылының сулы ерітіндісінің қандай массасын 20 грамм күкірт ангидридінмен араластыру керек дейді. Енді біз күкірт қышқылының 95%-лық ерітіндісінің массасын А грамм деп алайық. Масса ерітінді. Масса ерітінді. Бұл енді түсінікті болу үшін H2S4 ерітіндісі деп жазып қояды. Бұны біз А грамм деп алайық. Онда масса H2S4 не болады? Масса H2S4 тең не болады? 0,95 А болады. Яғни 95%-ды неге бөлдік? Масса судікі қанша болады? Яғни 100-ден 95-ті алсаңыздар 5 шығады. 5-ті 100-ге бөлсеңіздер 0,05 А грамм болады. Енді бұл жерде біз судың зат мөлшерін тауып алуымыз керек. Өйткені реакцияға түсетін нен SOH-тың үлесін зат мөлшерін табу үшін. Сонда 0,05 А-ны бөлеміз нешеге? 18 грамм бөлінген мөлге. Сонда 0,05 бөлі 18, сонда 0,0028 моль шығады. Әрі қарай, енді бізде масса реакция теңдеуін жазайық. SOH қосу H2O нәтижесінде не болады? H2S4 болады. H2S4. Мынауымыз егер де 0,0028 мында мен ұмытып кетіппін, кешірім өтінемін. Моль шықпайды, әрине А-сы бар, А моль. Өйткені А қысқарып кетпейді ол. А моль. Мында да 0,0028 А болады. Енді бізде массалық үлес SOH-ті табу үшін әрине біз 100-ден азайтамыз нені? 90-ды. Мұқият назар аударыңыздар, өйткені 90% күкірт қышқылының массалық үлесі деп тұр. Ал сонда бізде неше пайыз екен SOH-тің үлесі? 10%. Формула бойынша 10% бөлінген. Бізде 20 грамм күкірт ангидриді бар. 20-дан азайтамын нені? 0,0028 көбейту. А көбейту 80, бұл нені білдіреді? Бізде 0,0028 А моль сумен 0,0028 А моль SOH әрекеттеседі, яғни ол зат мөлшері. Ал енді масса SOH-ті табу үшін, масса SOH-ті табу үшін, мен малярлық массаны 0,0028-ге не істеуім керек? Көбейтуім керек.
Енді осы жерге көбейтіп жаза салайын, есепте оңай болу үшін 0,28 көбейту 80, сонда 0,224 болады. Енді мынаны біз не істемей қойсақ болады? Қысқартып жазсақ болады. Бұл бізде сонда не болады екен? 0,224 а болады. Бөлінген а, яғни мынау а грамм етіндіміз, а грамм етіндіге 20 грамм не қосып тұр? SO3 қосып тұр. Көбейту 100%. Енді осын шығара саламыз. Теңдіктің сол жағына өтеді. Сонда 0,1 тең 20 минус 0,224 а бөлінген а қосу 20. Енді теңдіктің сол жағына барып көбейтіледі. 0,1 көбейту а қосу 20 тең 20 азайту 0,224. Енді жақ санасам 0,1 а қосу 20 а 2 жақ санасқанда тең 20 азайту 0,224 болады. Енді біз әрі қарай асы бар, е, мен асын ұмытып кетіп отырмын ғой. Оң жаққа өткіземіз. 0,224-ке қосам 0,1-ді. Сонда бізде әрине 0,324, 324 а тең 18 болады. Яғни 20-дан. Сонда а-ны тапсақ, 18-ді бөлем 0,324-ке. Сонда 55,56 грамм болады екен. Осылайша бізде 90%-дық күкірт қышқылының үлесі 90% болады, немесе SO3-тің үлесі 10% болатын олиум алу үшін 95% күкірт қышқылының 55,56 граммын алу қажет екен. Құрметті оқушылар, мен олиум тақырыбына байланысты, яғни сіздер президенттік олимпиададан жақсы деңгейде нәтиже көрсету үшін мектеп кітабындағы барлық есептерді шығара алсаңыздар жеткілікті. Мен президенттік олимпиадаға қатысты канал ашып, соған қажетті теориялық ақпараттар мен мектеп кітабының барлық есептерінің талдауын және шығарылу жолдарын салып қоямын. Басқаша айтқанда, практикум, есептер шығару практикумы деген чек-лист бар, соны салып қоямын. Сол жерден жақсылап үйреніп жұмыс жасасаңыздар болады. Егер президенттік олимпиадаға дайындалып, жақсы химиядан жақсы нәтиже көрсеткілеріңіз келсе, әрине каналға жазылсаңыздар болады. Міндетті түрде осы бейнебаяндардың астына менің WhatsApp нөмірімді қалдырам, соған хабарласып жазылсаңыздар болады. Назарларыңызға үлкен рахмет, сау болыңыздар.